Дәл осындай мамықтай болып шығатын пирог ешқандай да өлшемді қажет етпейді. 12 ас қасық деп аталатын пирогтың рецептісін ұсынамын. Ең алдымен бізге осылай 3 дана жұмыртқаның үстіне 12 ас қасық қантымызды салып жақсылап тұрып миксерлейміз. Массамыз 2 есе ұлғайып ағару керек. Кейіннен 12 ас қасық сүт, 12 ас қасық сұйық май және де ас қасығымызды толтыра 12 ас қасық ұн қажет болады. Оның үстіне разрыхлителімізді салып екеуін жақсылап араластырып, ұнды міндетті түрде елеуіштен өткізгеніміз жөн болады. Және де кейін венчикпен жақсылап тұрып араластырамыз. Ешқандай түйіршіктер қалмау керек. Масса дәл осындай болу керек. Енді осы массамызды 20 диаметрлік формамызға құйып, қызып тұрған пеште 180 градуста 40 минуттай пісіріп аласыздар. Өте дәмді болып шығады. Сіздерге де ұнайтынына сенімдімін. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.